Сәлеметсіздер ме достар, қалдарыңыз қалай? Біз сіздермен 5-ші сынып оқушыларына арналған математика оқулығы авторы Әбілқасымова осы оқулықтың 23-ші параграфы жай бөлшектерді қосу және азайту деген тақырыпты қарастырған болатынбыз. Енді бұл сабақта сол тақырыптың есептерін шығаруын жалғастырайық. Есеп нөмір 436. Өрнектің мәнін табыңдар. Санды өрнектер берілген. Осылардың мәнін табу керек. Бірінші тапсырмасы 8-ден 5 қосылған 6-дан 5 қосылған 12-ден 7. Так. Бөлімдері әртүрлі. Ортақ бөлімге келтіру керек. Үлкенін аламыз 12. 12 6-ға бөлінгенмен 8-ге бөлінбейді. Енді 12-нің еселіктерін аламыз. 12-ге 12-ні қоссақ 24. 24 8-ге бөлінеді, 6-ға бөлінеді. Енді ортақ бөлім 24 болады. 24-ті 8-ге бөлетін болсақ 3. Бірінші бөлшектің толықтауыш көбейткіші 3 болады. 24-ті 6-ға бөлсек 4. Екінші бөлшектің толықтауыш көбейткіші 4 болады. 24-ті 12-ге бөлген кезде 2, 3-ші бөлшектің толықтауыш көбейткіші 2 болады. Сонымен мына жерден 15, мынадан 20, мынадан 14 шығады. Сонда 15-ке 20-ні қоссам 35. 35-ке мына жерден шыққан 14-ті қоссам 49 деген шығады. Осында бұрыс бөлшек шықты. Енді бұны біз араластырып айналдырамыз. 49'ның ішінде 24 2 рет кездеседі. Ендеше 2 бүтін 24'ten 2'ün көбейтсем 48, 49'dan 6 саған кезде 1. Сонда нәтижесі 2 бүтін 24'ten 1 болып шықты. Енді екінші тапсырмасын қарайық. 5'ten 1 қосылған 8'den 3 азайтылған 9'dan 2 тең. Бөлімдері әртүрлі, ортақ бөлімге келтірейік. Ең үлкені 9. 9 8'ге де 5'ге де бөлінбейді. 9'дың 5'ке бөлінетін еселігі ол 45. 45 бірақ 8'ге бөлінбейді. Келесі 9'ның 5'ке бөлінетін еселігі 90. 90 тағы да 8'ге бөлінбейді. Келесі 90'ға 45'ті қоссақ 135, ол да 8'ге бөлінбейді. Оған тағы 45 қоссақ 180. 180 ол да 8'ге бөлінбейді. Сонда мына 3 сан өзара жайсан болып тұр. Сондықтан бұлардың ортақ бөлімі осы үшеуінің көбейтінісінен тұрады. 5-ті 8-ге көбейтсек 40, 40-ты 9-ға көбейтсек 360. Ортақ бөлім 360. ті 5-ке бөлген кезде мына екеуінің көбейтінісі шығады. Екеуінің көбейтінісі 72. Толықтауыш көбейткішінің жерде 72 болады. 368-ге бөлгенде 5 пен 9-ның көбейтінісі шығады. Бұл екеуінің көбейтінісі 45. Бұл жерде толықтауыш көбейткіш 45 болады. 360-ты 9-ға бөлген кезде мына екеуінің көбейтінісі 40 шығады. Сонда мына жерде толықтауыш көбейткіш 40 болады. Мына жерден 72, мына жерден көбейтетін болсақ, так, 15, 12, 13, 135. 135-ке 72-ні қосатын болсақ 207 деген сан шығады. Одан аламыз. Екеуінің көбейтісі 80. 207-ден 80-ді алатын болсақ 127 деген сан шығады. Сонда нәтижесі 360-дан 127 болады екен. Енді үшінші тапсырмасын орындайық. 4-ден 1 қосылған 9-дан 2 азайтылған 36-дан 5.
ortak bölümge keltiremiz. Bölümdörün ülken 36, ol 4'ke de 9'a da bölünet. Onday bolsa ortak bölüm 36 boladı. 36'ın 4'ke bölgende 9. 36'ın 9'a bölgende 4. 36'ın 36'a bölgende 1 minajı onu yazmaya koysak da var. 2 yönü kubetisi 9, oğan kosam 2 yönü kubetisi 8. 9'a 8'ti kosqanda 17, odan 5'ti alıp tastasam 12 boladı. Osı şıkkan bölçek kıskarat 12'ye. 12'ni 12'ye bölgende 1, 36'ni 12'ye bölgende 3. Нәтижесі 3-тен 1 болып шығады. 4-ші тапсырмасын қарайық. 4-тен 3 қосылған 5-тен 4 қосылған 20-дан 1. Тең. Ортақ бөлімге келтіреміз. Bölümlerinin en үлкені 20. 4-ке де 5-ке де бөлінеді. Ендіше ортақ бөлім 20 болады. 20-ны 4-ке бөлсек 5. 20-ны 5-ке бөлсек 4. Әжде 20 өз тұр. Бөлген кезде 1, оны жазбай қойсақ та болады. 2-нің көбейтісі 15. Әжде 16. 15-ке 16-ны қоссақ 31, оған 1-ді қоссақ 32. 2-ін қысқартамыз. 2 үйде 4-ке бөлінетін сандар 4-ке қысқартамыз. 32-ні 4-ке бөлсек 8, 20-ні 4-ке бөлсек 5. 5-тен 8 деген сан шықты. Бірақ бұл бұрыс бөлшек. Аралас санға айналдырам. 8-дің ішінде 5 бірлет кездеседі. Ендіше 1 бүтін 5-тен 2-нің көбейтісі 5, 8-ден алып сағанда 3 болады. Нәтижесі 1 бүтін 5-тен 3 болады. 5-ші тапсырмасы. 4-тен 3 қосылған 12-ден 5 азайтылған 9-дан 1 тең. Ортақ бөлімге келтіру керек. Бөлімнің үлкені 12, ол 4-ке бөлінгенмен 9-ға бөлінбейді. Сондықтан 12-нің еселіктерін қараймын. 12-ке 12-ні қоссам 24. Ол тағы да 4-ке бөлінгенмен 9-ға бөлінбейді. Бізге 9-ға бөлінетін еселігін табу керек. 24-ке тағы да 12-ні қоссам 36, 9-ға бөлінеді. Яғни ортақ бөлім 36. 36-ны 4-ке бөлетін болсам 9. 36-ны 12-ке бөлген кезде 3. 36-ны 9-ға бөлгенде 4. Сонда 2-нің көбейтісі 27, нәжде 15. 27-ге 15-ті қоссам 42. Одан 4-ті алып тастасам 38 деген сан шығады. Бұл екеуі 2-ге қысқарады. 38-ді 2-ге бөлетін болсам 19. 36-ны 2-ге бөлгенде 18. 18-ден 19 деген сан шықты. Бұл бұрыс бөлшек, аралас санға айналдырам. 19-дың ішінде 18 бірлет кездеседі. Ондай болса 1 бүтін 18-ден 2-нің көбейтісі 18, 19-дан алып тастағанда 1 қалады. 1 бүтін 18-ден 1 деп шықты. Енді 6-шы тапсырмасын қарайық. 15-тен 4 қосылған 5-тен 2 қосылған 10-нан 7 тең. Ортақ бөлімге келтіру керек. 15 5-ке бөлінгенмен 10-ға бөлінбейді. 15-тің еселігін аламын. 15-ке 15-ті қоссам 30. Ол 10-ға бөлінеді. Ендіше ортақ бөлім 30. 30-ды 15-ке бөлетін болсам 2. 30-ды 5-ке бөлген кезде 6. 30-ды 10-ға бөлген кезде 3. 4-ті 2-ге бөлгенде 8. 2-нің көбейтісі 12. 8-ге 12-ні қосқанда 20. 2-нің көбейтісі 21. Оны 20-ға қосқанда 41 болады. Бұрыс бөлшек қысқармайды. Аралас санға айналдырам. 41-дің ішінде 31 рет кездеседі. Ондай болса 1 бүтін 30-дан 2-нің көбейтісі 30, 41-ден алып тастағанда 11 болады. 1 бүтін 30-дан 11 болады екен.
Келесі есепті қарайық. Келесі есеп нөмірі 437. Есептеңдер дейді. Бірінші тапсырмасы. Екіден бір. Қосылған жетіден төрт. Азайтылынған 14-тен 3. Ортақ бөлімге келтіру керек. 14 2-ге де 7-ге де бөлінетін болғандықтан ортақ бөлім 14 болады. 14-ті 2-ге бөлгенде 7, 14-ті 7-ге бөлгенде 2. Мынада 14 тұрғандықтан 14-ті 14-ке бөлгенде 1 жазбай қойсақ та болады. 2-нің көбесі 7, қосу 2-нің көбесі 7, 8. 7-ге 8-ді қосқанда 15. Одан 3 алып тастаған кезде 12. Мына бөлшек қысқарады 2-ге. 2-ге қысқартамын. 12-ні 2-ге бөлгенде 6, 14-ті 2-ге бөлгенде 7. Нәтижесі 7-ден 6 болып шықты. Екінші тапсырмасы 5-тен 1 азайтылған 15-тен 2 қосылған 30-дан 1. Тең. Ортақ бөлімге келтіреміз. 35-ке де 15-ке де бөлінеді. Сондықтан ортақ бөлім 30 болады. 30-ды 5-ке бөлсек 6. 30-ды 15-ке бөлсек 2. Жерде 30 тұрғандықтан толықтауыш көбейткіш 1 болады. Оны жазбай қойсақ та болады. Көбейтінсі 6, азайтылған нәжден 4 шығады көбейтінсі. 6-тан 4 тағанда 2, оған 1-ді қоссақ 3. Мынау қысқарады 3-ке. 3-ке бөлгенде 1, 33-ке бөлгенде 10. Нәтижесі 10-нан 1 болып шығады. 3-ші тапсырмас. 10-нан 1 қосылған 20-дан 7 азайтылған 40-тан 2 тең. Ортақ бөлімге келтірейік. 40 10-ға да 20-ға да бөлінеді. Сондықтан ортақ бөлім 40. 40-ты 10-ға бөлсек 4, 40-ты 20-ға бөлсек 2. Әжде 40 тұрғандықтан толықтауыш көбейткіш 1 болады. Жазбай қойсақ та болады. Мәжден 4 көбейтінсе, мәжден 14. 4-ке 14-ті қоссақ 18, одан 2-ні алсақ 16. Тең. Бұл екеуі 8-ге қысқарады. 16-ны 8-ге бөлген кезде 2 қалады, 40-ты 8-ге бөлген кезде 5 қалады. Нәтижесі 5-тен 2-ге тең болады. 4-ші тапсырмасы. 20-дан 17 азайтылған 10-нан 3 азайтылған 60-тан 11 тең. Ортақ бөлімге келтіреміз. 60 20-ға да 10-ға да бөлінетін болғандықтан ортақ бөлім 60. 60-ты 20-ға бөлсек 3 болады. 60-ты 10-ға бөлген кезде 6 болады. Мәжде 60 тұрғандықтан толықтауыш көбейткіш 1 жазбай қойсақ та болады. 17-ні 3-ке көбейтемін. 3 жерде 7-м 21, 1-ін жазам 2 сойда. 3-ті 1-ге 3, ойдағы 2 мен 5. 51. Азайтамын. 2-нің көбесі 18. 51-ден 18-ді алған кезде 2-ні 2-2-ден қоссам 53-тен 20-ны аламын. 33 деген қалады. 33-тен 11-ді алып тастайтын болсам 22 қалады сонда. Тең. Бұл екеуі қысқарады 2-ге. 22-ден 22-ні 2-ге бөлген кезде 11, 60-ты 2-ге бөлгенде 30. Нәтижесі 30-дан 11 болып шықты. 5-ші тапсырмасы. 20-дан 3 қосылған 10-нан 7 азайтылған 40-тан 3. Ортақ бөлімге келтіреміз.
Үлкені 40, 20-ға да 10-ға да бөлінетін болғандықтан ортақ бөлім 40. 40-ты 20-ға бөлгенде 2, 40-ты 10-ға бөлген кезде 4, 40-ты 40-қа бөлген кезде 1. Бұл жерде 1 деген толықтауыш көбейткішті жазбай қойсақ та болады. 2-нің көбейтісі 6, қосам 2-нің көбейткенде 28. 6-ға 28-ті қосқан кезде 34, 34-тен 3-ті алғанда 31. Бұлар қысқармайды екеуі және дұрыс бөлшек болғандықтан осы күйінде қалады. Енді 6-шы тапсырмасы. Қырықтан 9 қосылған 4-тен 3 азайтылған 20-дан 19 тең. Ортақ бөлімге келтірейік. Үлкені 44-ке де 20-ға да бөлінеді. Ондай болса ортақ бөлім 40. 40-ты 4-ке бөлген кезде 10. 40-ты 20-ға бөлгенде 2. 40-ты 40-қа бөлгенде 1. Оны жазбай қойсақ та болады. Сонда 9 қосу 2-нің көбейтісі 30. 9-ға 30-ты қоссақ 39. Одан азайтам 19-ды 2-ге көбейткен кезде 18 бір ойда 2 ойдағымен 3 38. 39-дан 38-ді алғанда 1. 40-тан 1 деген бөлшек шығады екен. Келесі есеп нөмірі 438-ді қарайық. Бірінші өрнектің мәнін табыңдар дейді бұл есепте. Бірінші тапсырмасы 80-нен 79 азайтылған жақша 16-дан 3 қосылған 80-нен 39. Тең. Бұл жерде жақшаның ішіндегі амалды бірінші орындау керек, сонан кейін барып мына азайтуды орындау керек. Сондықтан азайғыштың өзін жазып қояйық. Азайтуды қояйық та жақшаның ішін орындайық. Үлкені 80, яғни бөлімдер әртүрлі ортақ бөлімге келтіреміз. 80, 80 16-ға бөлінеді. Ендеше ортақ бөлім 80 болады. 80-ді 16-ға бөлген кезде 5. 5 жерде 6 30. Бөлін жазамын 3 ойда. 5-ті 1-ге 5. Ойдағы 3-ті қоссам 8. 80 деген сан шығады. 2-нің көбейтісі 15. Оған қоссам 39-ды. 15-тің 1-ін алып қосып жіберсем 40. 1-ін алған кезде 14 қалды. 40-қа 14-ті қосқан кезде 54 болады. Енді мына жерде ортақ бөлім 80, өйткені екеуінің бөлімі бірдей. Ондай болса алымдарын азайтамын, 79-дан 54-ті 25 қалады. 25 пен 80 екеуі қысқарады. 5-ке қысқартамын. 25-ті 5-ке бөлгенде 5, 80-ді 5-ке бөлген кезде мына мына жерде тұрна екеуінің көбейтінші шыққан 80 болды. 5-ке бөліп жүрген кезде мынау қалады 16 деген сан. 16 қалады мына жерде. Сонда нәтижесі 16-дан 5 болады екен. Екінші тапсырмасын қарайық. 45-тен 2 қосылған жақшаның ішінде 45-тен 41 азайтылған 9-дан 7 тең. Бірінші қосылғыш 45-тен 2-нің өзін жазып қоямыз. Қосуды қоямыз. Жақшаның ішін ортақ бөлімге келтіреміз. Үлкені 45, 9-ға бөлінеді. Енші ортақ бөлім 45 болады жақшаның ішінде.
45'te 9'a bölgende 5, mana jerge 5 deb yazamın. 2'nin köbesi 35, 41'den 35'ti alğan kezde 6 degen san qalat. Teng bölümleri bir de enşe bölümü sol kuyu yazıladı. 2'ye 6'na qosqanda 8. Nəticəsi 45'ten 8 olup çıktı. 3-cü tapsırması. 15'ten 7. 7. Azaytılınğan. Şaqşanın içinde 15'ten 2. Қосылған 5'ten 1. Тең. Азайғыштың өзін жазамыз 15'ten 7'ні. Азайту, жақшаның ішін ортақ бөлімге келтіреміз. Үлкені 15, 5'ке бөлінеді. Енші ортақ бөлім 15 болады. 15'ті 5'ке бөлген кезде 3. Сонда 2'ге қосам, на 2'нің көбейтісі 3'ті 5 болады. Тең. Мына жерде қысқартуға келеді, бірақ біз қысқартпаймыз. Есепті толығымен шығарып алайық. Ортақ бөлім 15. Бірінші бөлшектің алымынан екінші бөлшектің алымын азайтамын 2. Сонда нәтижесі 15'ten 2 болып шықты. 4-ші тапсырмасы. 16'dan 3. 16'dan жақшаның ішінде 16'dan 15. Азайтылған 8'den 5. Тең. Бірінші қосылғыш 16'dan 3'тің өзін жазып қоямын. Қосу жақшаның ішін ортақ бөлімге келтіремін. 16 8'ге бөлінеді, енші ортақ бөлімі 16 болады. 16'ны 8'ге бөлген кезде 2. Көбейтінсі 10, 15'ten 10 алған кезде 5 болады. Сонда бөлімдері бірдей 16, енші ортақ бөлім 16, алымдарының қосындысы 8. Бұл жерде 16 мен 8 екеуі қысқарады 8'ге. 8 8'ге бөлгенде 1, 16'ны 8'ге бөлгенде 2. Нәтижесі 2'ден 1 болып шығады екен. Келесі есепті қарайық. Нөмірі 439. Амалдарды орындаңдар дейді. Бірінші тапсырмасы 60'dan 31 қосылған жақшаның ішінде 20'dan 7 қосылған 60'dan 11. Тең. Бірінші қосылғыштың өзін жазып қояйық. Қосуды қояйық та жақшаның ішін есептейік. Ортақ бөлімге келтіру керек. 60 20'ға бөлінеді, енші ортақ бөлімі 60. 20'ға бөлген кезде 3 болады. 3'ді 7'ім 21, оған 11'ді қосқан кезде 32 болады. Тең бөлімдері бірдей 60, енші ортақ бөлімі 60 болады. 31'ге 32'ні қосқанда 63. Тең. Екеуі қысқаруға келеді, қысқартамын. 3'ке 63 3'ке бөлген кезде 21 қалады. 63 3'ке бөлгенде 20 қалады. 20'dan 21 шықты. Бұл бұрыс бөлшек, алым үлкен өйткені. Аралассаң айналдырам. 21'дің ішінде 21 рет кездеседі, сондықтан 1 бүтін 20'dan 2'нің көбесі 20, 21'ден алғанда 1 қалады. 1 бүтін 20'dan 1 деген шықты. Екінші тапсырмасын қарайық. 54'ten 53 азайтылған жақшаның ішінде 6'dan 1 қосылған 9'dan 7.
Teng. Az ayak şu bölçekten özün yazayak. 54. Teni 53. Azaytu. Jakşan işin ortak bölümge keltireyik. 6 men 9'dan en kişi ortak eseligi. Yani ülkenin alamız 9. 9 6'a bölünbeydi. 9'ın eseligi 9'a 9'da kossam 18. 18 6'a bölünedi. Yani şey ortak bölüm 18 buladı. 18'de 6'a bölgünde 3. 18'de 9'a bölgünde 2. Nereden 3 şıkat, nereden 2'nin kümesi 14. 3'ke 14 kosağında 17 oladı. Teng. Nereden tağda 2'nin bölümü her türlü. Ortak bölümge geltireyim. 54'te 18'ge bölüm olsam 3 degen san şıkat. Onay olsa ortak bölüm 54. 54'te 18'ge bölgünde 3. 2'nin kubit etmesem ben 3'te 8'ge 24. 4'sün cazam 2'si oyda. 3'te 1'ge 3. Oyda 2'ni kosağında 5. 54 degen san şıkadı ya. Yende 17'ni 3'ge kubit etsem. 3'erde 7'im 21. 1'in cazam 2'si oyda. 3'te 1'ge 3. Oyda 2'min 5. 51. 53'ten 51'de alğanda 2 kaladı. 2'yi kıskaradı 2'ge. 2'ni 2'ye bölgünde 1. 54'te 2'ye bölgünde 5'ten içinde 2 2 ret kezisedi. 2 yerde 2 4, 5'ten 6 sağında 1, qasına 4'ti qoyam 14, 14'te 2 bölgünde 7. Neticesi 27'den 1 bolup çıktı sonda. Endi 3-cü tapşırmasına qarayıq. 35'ten 13 қосылған жақшаның ішінде 35'ten 23 азайтылған 7'den 2 бірінші қосылғыштың өзін жазып қоямыз 35'ten 13'ті қосуды қоямыз жақшаның ішін ортақ бөлімге келтіреміз. Ülkenin 35, 7'ye bölünedir. Şimdi ortak bölümün 35 buladı. 35'te 7'ye bölünmesinde 5. 2'nin kubitisi 10. 23'ten azaytamın 10'da. Sonda 13 kaladı. Bölümleri 1 deyip 35. Yani 35'ten özünü yazamın. Nerede kosuptur? Alımların kosamın. 13'e 13'te kosuqanda 26 buladı. Nəticəsi 35'ten 26 oldu. Şimdi 4-cü tapşırmasını orındayıq. 16'dan 7 azaytılınğan jaqşanın içinde 4'ten 3 azaytu 16'dan 5 jaqşa jabılar teng. Birinci azayğıştın özünü yazıp koyamız 16'dan 7'ni. Azaytuudu koyup koyamız. Sosun jaqşan için ortak bölümge keltiremiz. Jaqşan için orındayımız. 16 4'ke bölünedi. Enşi ortak bölümü 16. 16'na 4'ke bölgünüzde 4. Sonumen 4 3'ke kubitsek 12. 12'den 5 salatmasak 7 aladı. 16'dan 7'den 16'dan 7. Özinen özin alğan kezde neticesi 0 buladı. Келесі есепті қарайық, нөмірі 440. Жай бөлшекті екі жай бөлшектің қосындысы түрінде жазыңдар дейді. Бірінші тапсырмасы. 11'ден 5. Тең. 11'den 4 қосу 11'den 1 деп жазсам болады, я? Бөлімдері 11, яғни 11 өз қалады. 4-ке 1-ді қосқанда мына 5 орындалады. Екінші тапсырмасы.
9'dan 7 deydi. Teng 9'dan 5 qo'shilgan 9'dan 2 deb yozsam bo'ladi, ya? Ortak bölüm 9 soğuk kaladı. 5'ki 2'ni qo'shganda mana 7 o'rnaladi. 3-chi tapshirmasi. 13'ten 9 teng 13'ten 3 qo'shilgan 13'ten 6 deb yozsam bo'ladi. Bölümler bir de 13 kaladı. 3'ke 6'ını kusganda 9 çıkadı. 4'üncü tapsırması. 17'den 6 deydi. Teng. 17'den 3 kosu 17'den 3 deyip yazsam. Oladı mı? Bölümler 17 soğuyu kaladı. 3'ke 3'ü kusganda 6 orna aladı. Басқаша да жазуға болады бұларда. 17-тен 5 қосу 17-тен 1 деп жазсам болады. Немесе 17-тен 4 қосу 17-тен 2 деп жазсам да болады. Мына жерде де басқа тәсілдерді қолданып жазсам болады. Нәтижесі 13-тен 9 шығатындай. Мынада да тура солай басқа тәсілдер қолдансам болады. Мына жерде де басқа тәсілдер қолдансам болады екен. Келесі қарастыратымыз нөмір 441. Қосындысының мәні бірге тең болатындай бөлшегіне қандай жай бөлшекті қосу керек? Қосындысының мәні бірге тең болу үшін алым мен бөлімі тең болу керек, бірдей болу керек. Сонда 9-дан 8-ге қосындының мәні 1 шығатындай етіп 9-дан 1-ді қоссақ болады. Нәтижесі бөлімдері 9 бірдей болғандықтан 9 қалады да 8-ге 1-ді қосқанда 9. 9-дан 9 деген, яғни 9-ды 9-ға бөлеміз 1 шығады екен. Екінші тапсырмасы. 5-тен 3-ке нәтижесінде 1 шығу үшін қосамыз 5-тен 2-ні. Сонда 5-тен бөлімдер бірдей болғандықтан 5 соғы күйі қалады да 3-ке 2-ні қосқан кезде 5. Яғни 5-ті 5-ке бөлгенде 1 шығады. 3-ші тапсырмасы. 19-дан 10 қосам 19-дан 9-ды. Сонда бөлімдері бірдей 19 болғандықтан бөлімі 19 қалады. 10-ға 9-ды қоссам 19 болады. Нәтижесі 19-ды 19-ға бөлгенде 1 болып шығады. 4-ші тапсырмасы. 13-тен 8 қосам 13-тен. Нәтижедегі санды табу үшін мен мынадан мынаны азайтып саймын. Сонда 5 болады. Тең 13-тен 8-ге 5-ті қоссам 13. 13-ті 13-ке бөлгенде 1 деген сан шығады. Бөлшек сызығы ол бөлу деген амалды береді бізге. 5-ші тапсырмасы. 50-ден 41 қосылған 50-ден 50-ден 41-ді алып тастасам 9. Бөлімдері бірдей 50, ендеше ортақ бөлім 50. 41-ге 9-ды қосқанда 50. 50-ді 50-ге бөлгенде 1 деген сан шығады. 6-шы тапсырмасы. 69-дан 58 қосылған 69-дан 58-ді алып тастасам 11 деген қалады. Тең 69-дан 69 шығады. Сонда 58-ге 11-ді қосқан кезде ол 69-ды 69-ға бөл дейді. Нәтижесі 1 болады.
Келеси эсеп карастыратын номер 442. Санды 12'den 5'ке арттырғанда 36'дан 17 бөлшегі шықты. Арттырылған санды табыңдар. Арттыру деген яғни қосу деген сөз. Я? Сонда бір сан белгісіз. Соны алады да 12'den 5'ке арттырады. Сонда нәтижесі шыққан 36'дан 17 болды. Осы арттырылған санды табыңдар дейді, яғни мына белгісіз сан осын табыңдар. Яғни бізде осындай теңдеу құрылды. Осы теңдеуде белгісіз қосылғышты табу үшін қосындының мәнінен белгілі қосылғышты азайтамыз. Сонда белгісіз қосылғыш x тең қосындының мәні 36'дан 17 санынан жай бөлшектен азайтамыз белгілі қосылғыш 12'den 5 жай бөлшегін. Бөлімдер әртүрлі болғандықтан ортақ бөлімге келтіремін. 36 12-ге бөлінеді. Енші ортақ бөлім 36. 36-ны 12-ге бөлсем 3. 2-нің көбейтісі 15. 17-ден 15-ті алғанда 2. Бұл жерде 2 қысқарады. 2-ні 2-ге бөлгенде 1, 36-ны 2-ге бөлгенде 18. Яғни 2-ні 2-ге қысқарттым. Нәтижесі 18-ден 1 болып шықты. Сонда менің белгісіз саным бұл жерде тұрған 18'den 1'ге тең екен. Bunu tekserek boladı. 18'den 1'ti 18'den 1'ti arttıramız 12'den 5'ke. Ortak bölümge keltiremiz. 18 12'ye bölünmeydi. Kaldık çıkıp gitti. Сондықтан 18-дің еселігін аламын. 18-ге 18-ді қоссам 36. 36 12-ге бөлінеді. Енші ортақ бөлім 36. Дәрежеде 36 18-ге бөлінген кезде 2. 36-ны 12-ге бөлген кезде 3. 2-нің көбейтісі 15. 2-нің көбейтісі 2. 15-ке 2-ні қоссам 17. Мынау нәтиже шығып тұр. Келесі нөмір 443-ті қарайық. Ыдыста 16'dan 7 килограмм бал болды. Бос ыдыстың массасы балдың массасынан 20'dan 3 килограмм жеңіл. Бал салынған ыдыстың массасын табыңдар дейді. Яғни бос ыдыстың массасы 20'dan 3 килограмм жеңіл. Мынадан. Адыста 16'dan 7 килограмм бал болды. Адысты есептемегенде бал ішіндегі тұрған 16'dan 7 килограмм. Бос адыстың массасы балдың массасынан 20'dan 3 килограмм жеңіл. Сонда бос адыстың массасын табу үшін мына тұрған саннан балдың салмағынан мына санды азайту керек. Өйткені бұл балдың массасынан осындай килограмм жеңіл дейді. Сонан кейін бізден сұрайтыны бал салынған ыдыстың массасын табыңдар дейді. Яғни ыдыс және бал. Бал салынған ыдыс. Сонда бізде қалай құрамыз өрнекті? Сан өрнек құру керек. Бал 16'dan 7 килограмм. Осыған ыдыстың массасын қосу керек. Балдың массасына ыдыстың массасын қосатын болсақ, бал салынған ыдыстың массасы шығады. Енді ыдыстың массасын табу үшін мына сөйлемге қараймыз. Бос ыдыстың массасы балдың массасынан 20'dan 3 килограмм жеңіл дейді. Яғни балдың массасынан мынаны азайту керек. Сонда ыдыстың массасы шығады. Демек мына жерге жақ шашамыз да балдың массасы 16'dan 7'ден азайтамыз 20'dan 3'ті. Сонда мына жақшаның ішіндегі тұрған өрнек бізге ыдыстың массасын береді. Мынау балдың массасы. Балдың массасы мен ыдыстың массасын қосқан кезде мына сұрақтың жауабы шығады. Бал салынған ыдыстың массасы шығады екен. Демек, бірінші қосылғыш 16'dan 7'ні жазып қоямын.
qosuv таңбасын қоям, амал. Жақшаншының ортақ бөлімге келтірем. Әуелі жақшаншының орындауым керек. Яғни 16 мен 20 екеуінің ең кіші ортақ еселігін табам. Екеуі де 4-ке бөлінеді. 16-ны 4-ке бөлсем 4, 20-ны 4-ке бөлсем 5. Мына 5-ті мынаған көбейтеміз. 4-ті мынаған көбейтеміз. Ekiyonun kubit 80. 5'te 16'a kubitsem, onda da 80 bulat. Ortak bölüm 80. 5'te 16'a kubitik. 5 yerde 6'ım 30, 0'ın yazam şu oyda. 5'te 1'e 5, oyda uçtu koskanda 8. Yani 80. Bunu çıkardı. Ekiyonun kubit 35, da ekiyonun kubit 12. 35'ten 12'ni alıp tastasam, 23 degen san çıkardı. Ten. Әжде бөлімдер әр түрлі болды. Ортақ бөлімге келтірем. 80 16-ға бөлінеді. Бұнда 5 деген сан шығады екен, я? Демек, әжде тоқтауыш көбейткіш 5 болады. Ортақ бөлім 80 сонда. 7-ні 5-ке көбейткенде 35. Оған 23-ті қосамын 35-ке. Сонда 58 шығады. Тең. 58 бен 82-ге қысқарады. Екеуін 2-ге қысқартатын болсам, 58-ді 2-ге бөлсем, 5-тің ішінде 2-ден 2-у бар. 2-ні 2-ге көбейткенде 4, 5-тен 6 тастасам 1, қасына 8 түсірсем 18. 18-ді 2-ге бөлгенде 9 қалады. 80-ді 2-ге бөлген кезде, яғни 2-ге қысқартып отырмын, 80-нің жартысы ол 40. Нәтижесі 40-тан 29 болып шықты. Сонда бұл есептің жауабы бал салынған ыдыстың массасы бал салынған ыдыс 40-тан 29 kilogram bulardı iken. Ta kilisi sitte karastırık. Numara 444. Bir saatte Can Bolat üy tapsırmasının 5'ten 1'in, al 2. saatte odan üy tapsırmasının 6'dan 1'in artık orındadı. Ол 2 сағатта үй тапсырмасының қандай бөлігін орындады? 1 сағатта үй тапсырмасының 5-тен 1-ін орындады. Ал 2-ші сағатта одан үй тапсырмасының 6-дан 1-ін артық орындады. Ол 2 сағатта үй тапсырмасының қандай бөлігін орындады? Жалпы 2 сағатта орындағанын сұрап тұр. Ол үшін біз не істейміз? Әуелі 1 сағатта орындағанын жазамыз 5-тен 1-ді. Сосын осыған қосамыз 2-ші сағатта орындаған. Енді ол мына жерді қараймыз, сүттерден кейін жазылған сөйлемді. Ал 2-ші сағатта одан үй тапсырмасының 6-дан 1-ін артық орындады. Яғни артық деп тұрса, онда 2-ші сағатта ол одан дейді, яғни 1-ші сағатта орындағаннан артық орындап тұр. Артық болса қосамыз 6-дан 1-ді. Сонда мынау 1-ші сағатта орындаған, жақшаның ішінде тұрған өрнек 2-ші сағатта орындаған. Бізден сұрап тұр, ол 2 сағатта үй тапсырмасының қандай бөлігін орындады? Жалпы 2 сағатта орындаған сұрап тұр, яғни 1-ші сағаттағы мен 2-ші сағатта орындаған үй тапсырмаларының санын қосамыз. Неше бөлігін орындаған екен? 1-ші 5-тен 1-дің өзін жазып қоямыз. Қосу. Енді 2-ші сағаттағысын есептейміз, жақшаның ішін ортақ бөлімге келтіремін. 5 пен 6 өзара жайсандар, олардың ең кіші ортақ еселігі 30. Демек, ортақ бөлім 30. 30-ды 5-ке бөлген кезде 6. 30-ды 6-ға бөлген кезде 5. Сонда нәжден 6, нәжден 5 шығады, олардың қосындысы 11 болады. Нәжден тағы да ортақ бөлімге келтірем екен. Үлкені 30, 5-ке бөлінеді. Енші ортақ бөлім 30. 30-ды 5-ке бөлетін болсам 6. Сонда мына жерде 6 қосу 11. 17 шығады.
Sonda menga sevimning javobi. Ol 2 soatda kim? Ol Jambolat. Ya'ni Jambolat 2 soatda Jambolat 2 saatte üy tapsırmasının üy tapsırmasının qanday 30 dan 17 bo'lig'ini o'rnatadi. 30 dan 17 bo'lig'ini o'rnatadi. Bu o'slay chiqadi ikkinchisida. Келесі 445 тарих. Нөмірі 445. Егер дейді, K тең 6-тан 5 болса, онда K қосылған 4-тен 3 өрнегінің мәнін табыңдар дейді. Бірінші тапсырмасы. Сонда біз мына K-ның орнына 6-тан 5 санын қоюымыз керек. Sonda 6'dan 5'ke kosamız 4'ten 3'tü. Yani ortak bölümge keltiremiz. 6 4'ke kaldık ben bölünetim bu adıktan 6'nın eseligini alam. 6 6'nı kossam 12, ol 4'ke bölünedi. Yani ortak bölüm 12 oladı. 12'nin 6'a bölsem 2, 12'nin 4'ke bölsem 3. 2 10'un köbetisi 10, әжде 2 10'un köbetisi 9. 10'a 9'u қоссам 19. Бұрыс бөлшек шықты, аралассан қайналдырам. Яғни алымы бөлімінен үлкен болып тұр, я. 19'ың ішінде 12 бір рет кездеседі. 1 бүтін 12 ден 2 10'un көбетісі 12, 19'dan алып тастасам 7 қалады. 1 бүтін 12 ден 7 деген сан шықты. Енді екінші тапсырмасын қарайын. K тең 6'тан 1 болса, онда 10'dan 9 азайту K өрнегінің мәнін табыңдар. Яғни мына K-ның орнына 6'тан 1 санын қоямыз. Жай бөлшегін. Сонда 10'dan 9 азайтылған 6'дан 1 болады. Бөлімдері әртүрлі, ортақ бөлімге келтірем. 10 6'ға бөлсем қалдықпен шығып кетеді. 10'ның еселігі 20. 6'ға бөлсем тағы қалдықпен шығады. Келесі еселігі 30, 36'ға бөлінеді. Енші ортақ бөлім 30. 30'ды 10'ға бөлген кезде 3. 36'ға бөлген кезде 5. 2 10'ның көбесі 27, 2 10'ның көбесі 5. 27'ден 5 талсам 22 қалады. Тең. Бұл екеуі қысқарады. 2'ге қысқартам. 22'ні 2'ге бөлген кезде 11, 30'ды 2'ге бөлген кезде 15. Нәтижесі 15'ден 11 болып шықты сонда. Енді келесі есепті қарайық. 446. Бірінші тапсырмасы. A'ның мәні 3'ten 1'ге, B'ның мәні 5'ten 4'ке, C'ның мәні 12'ден 1'ге тең болғанда, A қосылған B, азайтылған C өрнегінің мәнін табыңдар дейді. Яғни A'ның орнына 3'ten 1'ді қоямын. Онан кейін қосу. B'ның орнына 5'ten 4'ті қоямын. Онан кейін азайту. Сының орнына 12'ден 1'ді қоямын. Тең. Бөлімдері әртүрлі. Ортақ бөлімге келтіремін.
12 3'ке бөлінеді. Сондықтан мен 5 пен 12-нің ең кіші ортақ еселігін табайын. Бұл екеуі өзара жайсандар. Екеуінің бөлгіші жоқ бірден өзге. Сондықтан екеуінің көбейтіндісі бұл екеуінің ең кіші ортақ еселігі болады. Екеуінің көбейтіндісі 5-тен 12-ге көбейтсем 60. Яғни ортақ бөлім 60. 60-ты 3-ке бөлсем 20. 60-ты 5-ке бөлсем 12. Өйткені мына екеуінің көбейтісіне шығып тұр ғой. 60 саны. 60-ты 12-ке бөлсем 5. Сонда мына жерден 20 қосылған мына екеуінің көбейтіндісі так 8 4 48. 20-ға 48-ті қоссам 68. Одан мына екеуінің көбейтісі 5-ті алып тастасам 63 қалады. Бұл екеуі қысқарады. Бірінші қысқартамын. Бұлар бұрыс бөлшек. Бірақ әуелі қысқаратын болғандықтан қысқартып аламын. Екеуі де 3-ке бөлінеді. 63-ті 3-ке бөлетін болсам 21. 60-ті 3-ке бөлетін болсам 20. Сонда 20-дан 21 деген сан шықты. Енді бұны араластырсаң айналдырамын. 21-дің ішінде 20 бір рет кездеседі. 1 бүтін. 20-дан. Екеуінің көбесі 20, 21-ден 60 алғанда 1 қалады. Нәтижесі 1 бүтін 20-дан 1 болып шықты. Енді екінші тапсырмасын орындайық. A'nın мәні 7'ten 2'ге тең, B'nın мәні 6'dan 1'ге тең, S'nın мәні 9'dan 1'ге тең болғанда A азайтылған B қосылса өрнегінің мәні табыңдар дейді. Яғни A'nın орнына 7'den 2'ні қоямын. Сонда 7'den 2 так, әрі қарай азайту қоямын. V'nin орнына 6'dan 1'di қоямын. Сонан кейін қосуды қоямын. Келесі S'nin орнына 9'dan 1'di қоямын. Тең. Енді бөлімдері әртүрлі болғандықтан мен не істеймін? Ортақ бөлімге келтіремін. Сонда бұл жерде ортақ бөлімі бөлімдерінің үлкені 9-ды алатын болсақ 9 7-ге де 6-ға да қалдықпен бөлінетін сан. Сондықтан 9-дың еселігін алайық. 18 9-ға 9-ды қоссақ ол 6-ға бөлінгенмен 7-ге бөлінбейді, қалдықпен бөлініп кетеді. 18-ге 9-ды қоссақ 27, ол екеуіне де бөлінбейді. 27-ге 9'du kossak 36. 36 6'a bölgenmen 7'e bölmeydi. 36'a 9'du kossatmasak 45. Ya olmasa biz bulay istek. 6 men 9'ın en kış ortağı eselgen tavasını basak Erde 9 6'ға бөлінбеді. Қалдықпен бөлінетін болды. 9'ың еселігі 18 6'ға бөлінді. Енші бұл екеуінен ортақ бөлім, мына екеуінен ортақ бөлім. 18 деген сан шығады. 18 бен 7 бұлар өзара жайсандар. Бұлардың ең үлкен ортақ бөлігіші 1 деген сан. 7 өзі жайсан жалпы. Сонда бұл екеуінің ең кіші ортақ еселігі осы екеуінің көбейтіндісі болады. 18-ді 7-ге көбейтемін. 7 жерде 8-ім 56, 6-сын жазам 5 ойда. 7-ні 1-ге көбейткенде 7, ойдағы 5-ті қосқан кезде 12. Яғни ортақ бөлім 126 болып шығады сонда. Сонда 126-ны 7-ге бөлген кезде 18. Екеуінің бөлгіштері яғни 3. 3'ті 6'ға бөлген кезде 2, 3'ті 9'ға бөлген кезде 3. Енді 126-ны 6'ға бөлген кезде ол мына 7 мен 3'тің көбейтіндісі 21 болады. Көбейтетін болсақ мына 6-ны 1'ге 6, 6-ны 2'ге 12. 126 мынау шығады. Енді 126-ны 9'ға бөлген кезде ол 2 мен 7'нің көбейтіндісі 14 болады. Көбейтсек 9 4-ке 36, 6-сын жазамыз 3 ойда, 9-ды 1-ге 9, ойдағы 3-ті қосқанда 12, 126 сан шығады.
Sonra ben nejide 18 diye ki kubisi geçirdi 8 mi 16 altın cazan bir oyda. Yakını birge 2 oyda bir min 3 36. Odan azaytam na 2'nin kubisi 21'de. 36'dan 21'de 6'da sıysam 15 kalat. Nejide 2'nin kubisi 14. 15 ki 14 koskandan 29 denizden çıkart. Sonra neticesi 126'dan 29 buladı yekin. Şimdi kelesi hesap tarayık. Nömer 447. Tengde 3 şeşinler deydi. Birinci tapsırması. X qosilgan 21 den 4 teng 3'ten 2 qosilgan 7 den 2. Mana jerde belgisiz qosilgichni topu kerak. Onu topu uchun қосындының мәнінен, яғни мына жерде қосындының мәнін шығарып алу керек, иә? Қосындының мәнін есептеп алатын болсақ, мына жерде екеуін ортақ бөлімге келтірсек, 7 мен 3 өзара жай сандар. Бұлар жай сандар болғандықтан, бұлардың ортақ бөлімі екеуінің көбейтісінен тұрады. Екеуінің көбейтісі 21. 21-ді 3-ке бөлсек 7, 21-ді 7-ге бөлсек 3. 2 ünün kubitisi 14, 2 ünün kubitisi 6. 14 ke 6'nı kusunda 20. Sonunda kosundanın mänini belgili kosılgışta azaytıp tastayım apar. Da belgisiz kosılgışta tabu uşun. Sonunda 21'den 20'dan azaytamın 21'den 4'te. Bölümleri 1 dey. Enşi bölümü soğuyu kaladı. 20'dan 4'te alğan kezde 16 oladı. Neticesi 21'den 16 oldu. Bu teğdeudun tübürü 21'den 16 oladı eken. Nemese teğdeudun şeşimi, teğdeudun tübürü her okulukta her kıyla aytıla beredi. Ekeunin mağınası bir. Teğdeudun şeşimi 21'den 16, nemese teğdeudun tübürü 21'den 16 deyip aytsak da boladı. Endi ekinşi tapsırmasın arayık. Y kosılgan 4'ten 1 teng 5'ten 4 azaytılğan 10'dan 3. Na oñ jaqtağı azaytuudu orındap alayık. Ortaq bölümge keltireyik. Ülkeni 10 5'ke bölünedi. Sonduqtan ortaq bölümü 10 boladı. 10'da 5'ke bölüdim bolsaq 2. Sonda 2'ni 4'ke köbeytsem 8, odan 3'ti 6 tastasam 8'den 3 alğan kезде 5. Bu ikiyi qısqarada 5-ke 5-ti 5-ke bölgende 1, 10-ni 5-ke bölgende 2. Neticesi 2'den 1 bolup tur. Belgisiz qosılğıçtı tabu üçin qosındının mäni 2'den 1'den, yağni mini qaz mınağan qatıstı qarap oturmız biz. Sonda mına qosındının mäni, mına qosuğa qatıstı. Osı qosındının mäni 2'den 1'den белгілі қосылғыш 4'ten 1'de азайтамыз. Ортақ бөлімге келтіреміз. 4 2'ге бөлінгетін болғандықтан ортақ бөлім 4. Мен 4-ті 2'ге бөлсем 2 болады. 2'ге көбейтсе 2, одан 1'ді алған кезде 1. Нәтижесі 4'ten 1'ге тең болды. Яғни теңдеудің шешімі 4'ten 1. Енді 3-ші тапсырмасын орындайық. Жақшаның ішінде 5'ten 4 азайтылған x. Жақша жабылады. Қосылған 20'dan 13. Тең 10'dan 7. Белгісіз жақшаның ішінде тұр. Енші осы жақшаның ішіндегі өрнекті сол жағында қалдырамын. Ondan 7'den mına qosılğıçtı aparamda
azaytam. Sebebi ondan jeti na kosuğa katıstı karanda kosundunun mäni bolup tur. Bir yerde ortak bölümge keltirip azaytuvdu orundaydım. Ülkeni 20 10'a bölünedi. Enşi ortak bölüm 20. 20'ni 10'a bölsek 2. Sonda 2'nin köbesi 14, odan 13 talgan kezde 1. Na ayırmanın mäni 20'dan 1'ge teng boldu. Azaytkıçtı tabu kerek. Azaytkıçtı tabu üçin azaygıçtan ayırmanın mänini azaytamız. Sonda azaytkıç x teng 5'ten 4 azaygıçtan azaytamız. Ayırmanın mäni 20'dan 1'de. Ortak bölümge keltiremiz. Ülkeni 20 ol 5'ke bölünedi. Ortak bölüm 20. 20'ni 5'ke bölütmesek 4. 2'nin köbetisi 16, odan 1'de alsam 15. Bu 2'yi 5'ke kıskaradı. 5'ke kıskartam. 15'i 5'ke bölgünüzde 3. 20'ni 5'ke bölgünde 4. Neticesi 4'ten 3 oldu. Sonda 3. tapsırmada berilgen mına teñdeudün şeşimi x teng 4'ten 3 boladı eken. Endi 4-nji tapsırmasın qarayıq. Üçten 2 azaytılınğan jaqşanın içinde 9'dan 2 qosılğan x. Teng 3'ten 1. Osı teñdeudün şeşimi tabu kerek. Bu yerde belgisiz aynımalı jaqşanın içinde tur, yani azaygışta, azaytkışta tur. Yani azaytkışta tabu üçin äwel jaqşanın içinde örnek tapamız azaytkışta. Azaytkışta tabu üçin azaygıştın mäninen ayırmanın mänin azaytamız. Azaygış 3'ten 2'den, ayırmanın mäni 3'ten 1'de azaytamız. Bölümleri 1 di. Әуелі мына азайтуды орындап алайық. Бөлімдері 1 di. Сондықтан бөлімі қалады. Алымы 1-ші бөлшектің алымынан 2-ші бөлшектің алымын азайтсам, азайғыштың алымынан азайғыштың алымын. Сонда 1. Яғни мына қосуға қатысты қосындының мәні 3-тен 1-ге тең. Белгісіз қосылғышты табу үшін қосындының мәнінен белгілі қосылғышты азайтамын. Яғни 3-тен 1-ден 9-дан 2-ні азайтамын. Bu yerde de ortak bölümge keltiremiz. 9 3'ke bölünetin boğandığına ortak bölüm 9 boladı. 9 3'ke bölgeniz de 3. 2'nin köbetisi 3, odan azaytam 2'ni 1 qalat. Sonda 4-ci teñdeude berilgen mına 4-ci tapsırmada berilgen mına teñdeudün şeşimi x teng boldu 9'dan 1'ge. Так, dostlar, осымен biz өзіміздің кезек сабағымызды аяқтайық. Келесі сабақта кездескенше аман сау болып тұрыңыздар.